Бұл есепті оқушылардың 75% қате шығарады. Аружан банктен 10% жылдық өсіммен 5 жылға 10 миллион теңге ақша алып, жаңа көлік сатып алды. 5 жыл бойы уақытылы төлеп отырса, қанша теңге қылып қайтарады дейді. Ал есептеп көрейік, жаңа көлік алса қанша қылып қайтарады дейміз. 10 миллион теңге, басында 100% дейміз, мінекей басында 100%-ға 10% үстіне қосып төлейді әр жыл сайын. 100%-ның үстіне қосамыз 10%-ды. Сол кезде бізде 110% болды, дұрыс па? 110%-ды енді ондық бөлшекке айналдырамыз. Ол бізде 1.10 болады. 1.10. Әр жыл сайын осыншаға көбейіп отырады сонда. 10 миллионды 10 миллион мінекей 10 миллион теңгені көбейтеміз. Бізге 5 жыл десе 5 рет осы 10%-ға көбейтеміз. Yani 110%-ға. 1.10-ға көбейтеміз. 1.10-ды көбейтеміз. 1.10-ға көбейтеміз. 1.10-ды мына 4 жыл десе 4 рет көбейтесіңдер. 5 жыл десе 5 рет көбейтесіңдер. Көбейткен кезде бізде қанша шығады? 16 миллион 105 100 теңге. Мінекей 10 миллиондық машинаны 16 миллион қылып қайтарады екенсің. Аржандыкы дұрыс па?